Атырауда жеке тұрғын үйлердің кәріз құдығын тазалайтын көлік жүргізушілері бас көтерді. Айтуларынша, лас суды төгетін жерді қалалық билік қала сыртынан белгілеп берген. Алайда барар жолы бұралаң әрі шалғай болғандықтан қалалық билік жаңа жол төсеп беруге былтырдан бері уәде бергенмен әлі күнге орындалмайды дейді. Ол ана жеке қаны бастығына тағы басқаларға тегістеу жөнде айтты. Бірақ ешқандай мінақты жоқ, жасалып жатқан ештеңе жоқ мында. Бір күнге жұмыстарын тоқтатып, наразылық білдірген елуге тарта жүргізуші қала билігіне өкпелі. Себебі айтар уәжімізге құлақ аспайды дейді. Сондай-ақ шағын вакуум көліктерінің әр төгіндісі үшін 600, ал үлкендерінен 1800 теңге талап етеді екен. Сәл әркіміз бар, дөңгелегіміз бар, мына жолдың сұқының көріп тұрсыздар. Алыс. Енді ол біздерге бағаны көтерген сайын, біздер халыққа да бағаны көтеріп қоямыз. Кейбір үйлер бар, пенсионер шалдар бар, үлкен әжелер бар, олар көбі қалтасы көтере алмайды мына заманда. Айналып келгенде бәрі бағаға келіп тіреліп тұр. Ал әкімдіктегілер тарифтің өсуін біз шешпейміз дейді. 3 шақырымдай жол 286 миллионға шығады. Бірақ биыл енді қазір күз болып қалғаннан кейін күн салқын, ол жол биыл салынбайды деп ойлап отырмыз. Келесі жылы міндетті түрде ол жол салынады. Шенеуніктер сөзінше кәріз суларын сорып, көпшілікке қызмет көрсетіп жүрген жеке кәсіпкерлердің жанайқайы құлақтарына жеткендерімен жүре жолдары биыл жасалмайтындығын ашып айтты. Ал тариф мәселесі сол қалпында қала беретіндігін жеткізді. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.